Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Бека KZ арнасы. Достар, біз бүгінгі видеода біз каналға ава қоятын боламыз и видеоға подписаться етіп, лайк басып кетеміз. Достар, ең бірінші Хромға кіреміз. Хромға кіріп, главное YouTube деп тұрады, соны басамыз. И потом осылай шығады. Мына жақта былай тұрады, мындай үш нүкте тұрады. Нүкте дегенім қалай кетті? Үш сызық тұрады. «Мой канал» дегенді басамыз. Ай, міне, «Мой канал» ға кіргізеді, достар, өздері автоматты түрде. И мына жақта бір карандаштың суреті тұрады, карандашты басамыз. Сол, ой, мына баланы басамыз, мына карандашты. И «Изменить» деп тұрады, соны басамыз. Потом өзі кіріледі. Профиль, аккаунт, міне, мынау баяғы затым, қазір менде басқа. Сосын «Изменить» дегенді басамыз. Фото профиля, достар. Содан кейін міне, осы жақта «Выберите файл на компьютере» деген тұрады, соны басасыздар, достар. Сосын содан кейін бір ана «Файл» деп тұрады немесе «Документы», солардың біреуін басасыздар. Сосын сіздерге қандай сурет қоясыздар деп тұрады, сол суретті таңдайсыздар. Сосын мына «Установить как фото профиля» дегенді басасыздар. Ары қарай мәселе шешіледі. Достар, сіздермен бірге болған Бека KZ арнасы. Қош сау болыңыз!